Мына жерде логопедтің массаж нелері, бетке жасалатын және тыныс алу жаттығуына арналған не, аэробол, мына не жасалған, мынау ысқырық, мына және мынау бетке жасалатын, мыналардың бәрі массаж, бетке жасалатын массаж. Мыналар зондтар. Зондтар. Новикованың зонды тілге жаңағы. Ал мынау қол моторикасын дамытуға мыналар. Сучок. Сучоктар, аха. Мынау бетке. Ал енді мынау балдарды ойын арқылы дамытуға мынау магнитный жаңағы ойындар. Бізде негізі логопедте бәрі ағаш нәрседен арналған болу керек. Мынау бір нәрсе ағаш. Жаңа айтып жатқан тактилді доп деп жатыр ғой енді, соның басқа түрі, міне, баланы қызықтыру үшін жаңағы түрлі түрлі жасалған. Содан кейін магнитный доска, міне, бізде мына магнитный бар. Баланы жаңағы ручканы қалай ұстауға үйрету, мысалға, мына түстерді, мысалы, қызыл, сары, көк, жасыл, осы түстермен жасалатын да. Бұны менің кабинетіме де барып көріп жатасыздар, егер не қылатын болса. Мынау жаңағы балдарға, мына қолдарыңызға ұстап көрсеңіздер, өте андай жұмсақ, жағымды. Содан кейін жаңағы мына екі қолмен, негізінде екі қолмен дамытады ғой, мынау не арқылы бүйтіп несі, жаңағы нелер болады, табақшалар болады астында, сол табақшаларына мынаның түстеріменен, мына неменен қысып, бұл да мынау қол, бір жағынан қол моторикасын дамытады және мынау нені, түстерді үйренеді. Сосын кейін жаңағы табақшада өзі түстері болады да, түсіне байланысты, или мынада машина, самолет, өзі енді бала солай дамиды. Негізі инклюзив тобында шамалы андай Логопедтің кабинеті уже. Жоқ, логопедтің кабинеті бұл емес, бұл топтікі. Логопедтік кабинет бізде кішкентай болған соң, осы жаққа келіп отырмыз да. Мынау шалқан еркек, анау ағаш несіменен. Және мынау олар балықтар, мына, міне, мына жерде алдыңызда, мына арада, міне, балаға, мысалға, түстерменен бүйтіп алмаменен мынаны көтереді, екінші қолмен былай алады, мына екеуі, біреуде екеу болады да, бірден екі қолға бірдей мына қолдарымен алып, мынаны қосып ұстап, балдар үйренеді да, балдар дамытуға арналған. Сендер сала беріңдер. Мысалға, мынада музыкальный деп айтады, бірақ музыкальный деп ол бізге, балдарға да керек та. Бір, екі, үш деген санақ арқылы, түстер арқылы. Ең мынау күнделікті өте керемет, жаңағы неше түрлі сурет салады, күнді саламыз, иә, салдың да, көбелек салдың. Ракетаны салдың сен. Бұны негізінде да ана неден, специальный заказбен алдырғанбыз өзі. Керек болса, алып алдырады, бар, алдырамыз, аға. Бірақ бұл жақта жоқ негізі, андай дәу немен, коробкамен алдырып едім, жаңағы өтіп кетті ғой. Егер не қылса, алдырып беремін. Бұларды жаңа массажный нелер ғой, міне. Бұны да бұрын алдырған, бірақ мынадан болған жоқ, өтіп кетті да. Мына негізінде мыналар бар, а, осылар бар. Бақ берді, алып. Жақсы, бұның да нәтижесі болды балдарға. Мысалы, сосын кейін бізде негізі мына ең арзан түрі мынау балалардың деген. Мына 5,90. Бұл енді бұлардың барлығы негізінде сатылымда бар. Иә, ана жерге тастағанда дұрыс тасталса жанады, дұрыс тасталмаса жанбайды. Дұрыс түспеді ма? Баланың ана бір балдар болады да, бай балдар. Сол балдарға бүйтіп тастап, ана свет жанғанда пысықтап не қылады да, кешір. Мына дұрыс түспесе, жанбайды да. Ана баланың өзі анау жанғаннан кейін бүйтіп не қылады ғой, қарайды ғой, мүлдем бір жаңағы бақырып шақырып кететін балдар бар ғой. Сендер де логопедсіңдер ме?